Омар Хайям тәжік және парсы халықтарының орта ғасырда өмір сүрген ұлы ғалымы, көреген ойшылы, дарынды ақыны. Оның ғылыми зерттеулері математика мен астрономияны жаңа сатыға көтерді. Философиялық еңбектері кейінгі ұрпақтардың ой-өрісін кеңейтті. Ал өлеңдері поэзияның жаңа түрін қалыптастырды. Омар Хайям 1040 жылдар шамасында Нишапурда туып, 1123 жылы сонда қайтыс болған. Балалық шағын Бальхта да өткізген. Ірі математик, философ Омар Хайям ұлы ақын ретінде тамаша рубайларымен танылған. Ендеше Омар Хайямның рубайларын тыңдап көрелік. Даналар ой маржанын жіпке тізген, кеңесіп құда жайын текке бізген. Шеше алмай сыр түйінін ақырында кетті ғой талай надан кеткен ізбен. Жаһанда жан тең келмей туған дана, жұлдыздай жұрттан биік тұрған дара. Өмірге о сорлыда түсіне алмай өтті ғой өкінішпен бар ма дауа. Жас та өтер, бірте-бірте кәрі де өтер, баянсыз бұл жалғанның бәрі бекер. Жаһанда мәңгі жасар жан жоқ сірә, кетеміз, кетті келер, тағы кетер. Тікен бар, бізге гүлі бұйырмаса, оты бар, бізге нұры бұйырмаса. Креспен, қоңыраулы шіркеуі бар, мешітпен бізгені діні бұйырмаса. Құдай-ау, балшығымды айдаған сен, өрмекке арқауымды байлаған сен. Болсам да жақсы жаман жазығым не, о баста сыбағамды сыйлаған сен. Сұлуға күлкі ойнатып бердің ерін, сүйдіріп, елжіреттің ер жүрегін. Қимасаң, маған шаттық өкінбеймін, қайғылы қалың елмен тең жүремін. Дариғай, қартайдық қой бостан босқа, қайғы мұң Құдай бізге қосқан баста. Жоқ болдық, қас қаққанша осы өмір, жете алмай көп арманға 90 жаста. Мінім жоқ, тал шыбықтай бойым сұңғақ, қойғандай екі бетім нұрмен сырлап. Білмеймін, Құдай шебер неге маған осынша берді аямай түрмен сымбат. Несібең болғаннан соң тәңір хақтан, көбеймес, кемімес те дәмін татқан. Ендеше қапа болма қолда жоққа, молырақ қармай көрме дайын заттан. Таңбасын тайпамның тапса сайқа, жүз түрін табар тағы басқа сақи. Өтірік десем өзім өз болмайын, шарабын құйсын, бұл сөз жақсы сақи. Сап болды-ау о дариға жастық ісі, өмірдің көктем өтіп басты қысы. Қай кезде сезбей қалдым гүл бағымнан, жайдары жастық шақтың қашты құшы. Қолыма лаухыл тақтай тисе баста, жазар ем тағдырымды тіпті басқа. Шаттықтың шалқарында шалқыр едім, зар болмай қу дүниеде ішкен асқа. Бұйырмас телмірмесең көктегі құт, достарда қалмады ғой күткен үміт. Адам бол, қолдан келсе бүгінді ойлап, асықпа, алдағыға өткенді ұмыт. Жаз өтер, өтер қыстың қара ақпаны, жыртылар өмір кітап парақтары. Қайғырма, онан дағы шарабыңды іш, қайғы зәр, дейді хәкім шарап дәрі. Бұл жалған тұрмайды деп жастағыдай, не пайда ойбай салып жатса құдай. Өмірің өз еркіңде ойна да күл, жаратты баста солай патша құдай. Ей шебер, құмыра құйып лай айдаған, болсаң ғой сәл ойланып абайлаған. Балшықты баспас дедің теппеспедің, қорлайсың атаң күлін қалай надан. Шағбанда шарап ішсең күнә дейді, ішкізбес Ережепте құда дейді. Екі айды пайғамбар мен құдай алса, ішеміз оразада шыда мейлі. Сұм тағдыр сұмырайларға нан бересің, су мен жер, үй салтанат сән бересің. Бір үзім нанға зар боп жүргендер көп, алмаған адал жан да бар ма да өшің. Бұл жалған алдап кетер аяғында, өкінбе өткен іске баяғыда. Сүйе бер сүмбіл бұрым сұлуларды, Шарап іш, өміріңді зая қылма. Пайда жоқ бұл заманда толы достан, жақсы ғой жұртпен сирек жолығысқан. Біреуге серігім деп сене қалсаң, алдымен саған соның өзі дұшпан. Ей надан, баста жоқ боп туыпсың сен, жел тапқан жалғыз ғана уызсың сен. Кептелген екі жоқтың ортасына, жан-жағың жап-жалаңаш қуыссың сен. Аяймын күнім батып түн болғанын, шігері талай жұрттың құм болғанын. Айтпады-ау ол дүниеден келіп біреу, кешегі кеткендердің кім болғанын. Мақтаншақ, кердең емес мастар онша, ол дана көп көрмеген жаста болса. Мың рет адамға бас иер еді-ау, ібіліс біраз шырап тастап алса. Мен тудым өмірге, одан қандай пайда? Өлсем мен ойсырамас азғантайда. Берген жоқ түсіндіріп ешкім әлі, өлмекке бір туғасын себеп қайда? Жұтылмай көз жасым боп ақыл қайғым, мәз болып шарабымды сапырмаймын. Жеп көрмей жүрегімді үйтіп өзім, біреудің тұзына нан батырмаймын. Құмырашы дүкеніне келіп ұдай, шек тартам шеберлігін көріп ұдай. Бабамның сүйегінен көзе жасап, жатады саздай илеп езіп ұдай. Мас күнем арам дей бер өзіме аян, мас күнем сараң дей бер өзіме аян. Сыртымнан сырым білмей сын тақпа тек, жақсы де жаман дей бер өзіме аян. Өлімді неден қорқып жатсынамын, білемін о дүниенің жақсырағын. Құдайдың аманатқа берген жанын өзіне мерзім жетсе тапсырамын. Қызық-ау туған адам ақыр өлмек, тозғасын тарқатылып жатыр өрмек. Түтінсіз жандау тағдыр өрт ішінде, ақ жүрек талай адал пақыр еңіреп. Тағдырдың сыры терең жете алмаймыз, жұмбағын түгел тауып кете алмаймыз. Керулі көз алдыңда сиқыр перде, өлеміз, бірақ әрі өте алмаймыз. Бір күні кітаптан бал қалсам ашып, сөз көрдім дана жазған жанталасып. Депті ол, бақыттысың құшағыңда, ұзақ түн айдай сұлу болған ғашық. Баянсыз бейнеті көп саспа кезден, өтер тез кебер сортаң жаста көзден. Ойламай өтер күн мен келер күнді, қармап қал қызығы мол қашпа лезден. Тағдырдың таяғынан ұшып топтай, зырғи бер оң мен солға тыным таппай. Себебін білер Құдай, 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 қойған сол зырғақтырып сені оқтай. Оралып біз келмеспіз енді өмірге, жүрмеспіз дос құрбымен күнде бірге. Қиғаштап қалайықта тіршілікте, кетерміз қас қаққанша бізде мүлде. Шарап іш, көңілдегі дертің қашар, өмірде шарап ішкен еркін жасар. Өзі от болғанымен судай шалқып, қайғының жалын атқан өртін басар. Қойса да білім шындық басқа қонбай, өтейік уайымшыл қасқа болмай. Түсірмей қолдан кесе шарап ішіп, шалқиық сауда болмай маста болмай. Лайық па жүрек толы нала бізге, одан да сауық сайран саламыз де. Білмесең келер күннің сырын анық, шарап қыз жан рақат тала бізде. Тарта бер шаңға батсын көктің төрі, емес бұл наздың шағы кектің кезі. Ай жүзді ару құшып шарабыңды іш, қайтқан жоқ кеткендерден ешкім кері. Дүниенің саф асылы сарасы біз, мақсаты майса гүлі санасы біз. Бұл жаһан дөп-дөңгелек жүзік болса, жауһардай жанған соның шарасы біз. Өмірің тозар ақыр гүлдей солып, қапыда қалар қурап дүлдей соғып. Түсірме қолдан көзе гүл иіске, сұлумен гүл сымбатты бірге болып.